Көктемгі су тасқыннан зардап шеккен жерлестеріміз үшін еліміздің әр аймағынан гуманитарлық көмек келуде. Шымкент қаласындағы 5 бірдей университет ұжымы бірлесіп, киім-кешек, дәрі-дәрмек және басқа да құрал саймандарды көлікпен Оралға жеткізді. Жүк керуенін өңірдің білім ордаларының өкілдері қарсы алды. Шымкент қаласындағы жоғарғы оқу орындарынан гуманитарлық көмек Орал қаласына келіп жетті. Онда су тасқынан зардап шеккендерге арналған ең қажетті заттар бар көрінеді. Батысқа бағытталған жүк керуенін бастап келген әр жоғарғы оқу орнының өкілдері оңтүстік жұртшылығының ыстық сәлемін осылайша жеткізді. Жергілікті қос университеттің басшылығы әріптестерін қарсы алып, сын сағатта қол ұшын созған ұжымдарға ризашылықтарын білдірді. Бес саусақ біріксе жұдырық болады, бес өзен біріксе теңіз болады дегендей, Шымкент қаласында орналасқан Жұмабек Тәшенов университеті, Өзбекәлі Жәнібек университеті, Шымкент университеті, Орта Азия университеті және де Әбдімұса Қуатбеков атындағы Халықтар достық университеті бірігіп, бір ауыздан шешім қабылдап, бүгін осы Орал қаласына келіп отырмыз. Мына қазақта керемет сөз бар: «Бармақ білікпей, ине ілікпейді» дейді. Бүгін қарап отырсаңыздар, Шымкент қаласының 5 бірдей жоғарғы оқу орны мына алақан секілді, бармағымыз секілді жұмылып, жұдырық болып осы жерге сіздерге бар екенімізді, осындай Шымкенттің азаматтары нар екенін білдіріп, сіздермен бірге жылы көңілдерін, жүректерін жылулығын жеткізу үшін осы жерге келіп отқан жағдайымыз бар. Еске сала кетсек, төтенше жағдаймен күреске Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университет студенттері де бір кісідей атсалысуда. Бүгінде 500-ден астам жас еріктілер қатарында тасқынға тосқауыл қою және эвакуациялық орындарды даярлау жұмыстарына араласып жүр. Университеттің студенттер үйіндегі уақытша тұру орнында қазіргі күні 530 адам орналастырылса, оның 126-сы балалар. Шымкенттен келген 5 жүк көлігінің үшеуі Жаңғырған университетіне, қалған екеуі Махамбет атындағы университеттің ғимаратына түсірілді. Шымкент қаласынан 5 саусақ бірігіп, 5 жоғарғы оқу орны бір жұдырықтыра келіп отырдар. Осы батыс өңірінің 4 жоғарғы оқу орны бар. Төртеуіміз түгелі болып, осы жердегі әріптестеріміз жиналып, сіздерді осындай ниеттеріңізді, ыстық ықыластарыңызды қабылдауға, қарсылауға бізді келіп отыр. Қош келдіңіздер. Салмағы 50 тонна, жалпы құны 25 миллион теңге болатын гуманитарлық көмек су бүгуге қажетті құрал саймандардан, төсек көрпе, азық түлік пен гигиеналық заттардан тұрады. Шымкенттік оқытушы ғалымдар судың беті қайтқан соң өз студенттерімен бірге тасқынның салдарын жоюға қалпына келтіру жұмыстарына көмектесуді жоспарлап отыр. Рахмет! Күшіміз бірге! Лұқпан Ерей, Рүстем Ишжан, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.